Қарағанды облысының әкімі кәсіпкерлікті дамытуға ниетті жастарға қайтарымсыз грант бөледі. Байқауға өтініш қараша айының 29-ына дейін қабылданады. Биыл 5 бағытта басымдық бар. Ол қандай бағыт, қанша грант бөлінеді? Тілшіміз Руслан Нұрланұлы жауап береді. Гүлшат Әкімжанова 12 жыл еңбек өтілі бар логопед-дефектолог. Ол бұған дейін балабақшада жұмыс істеген білікті маман. 2023 жылы дамуында тежелуі бар балалармен жұмыс істейтін инклюзивтік кабинет ашу жобасын қорғап, облыс әкімінің грантын жеңіп алды. Ол 2 миллион теңгеге қажетті құрал-жабдықты сатып алған. Ізденіс пен жарнаманың арқасында аз уақытта кәсібін дөңгелетіп әкетті. Қазір күнде 10-ға жуық бала қабылдайды. Инстаграм группаларға тараттық, туыстарға жібердік. Алғашқында диагностикам тегін өткіздім мен. Балалар жиі келе бастады, бізде нәтиже бар. Бұл процесс тоқтамауы түзету жұмысы. Тоқтап қалса, ол артқа кетеді бүкіл біздің жасаған жұмыстарымыз. Жастар кәсіпкерлігін қолдау мемлекеттік жастар саясатының басым бағыттарының бірі. Осы орайда 2005 жылдан бастап өңір жастарына облыс әкімінің гранты дәстүрлі түрде беріліп келеді. Оған ұсынылған жобалар өміршеңдігі мен әлеуметтік маңыздылығымен ерекшеленуі тиіс. Өткен жылы 300 қатысушының ішінен шағын кәсіпкерліктің түрлі тетігін тапқан 50 жасқа осындай қайтарымсыз қаржылай қолдау көрсетілген. Қазіргі кезде өте өзекті болып отырған искусственный интеллект дейміз, и инклюзия, әрине медицина және басқа да кәсіпкерлік бағыттарды. Биыл гранттар 5 түрлі бағыттардан берілетін болды. Биыл мәдениет, ғылым, ақпараттық технологиялар, медиа және бизнес бағыттары бойынша ерекше жобаларға облыс әкімінің 50 гранты беріледі. Байқауға өтінімдерді қабылдау қараша айының 29-ында аяқталады. Жобаға 18 бен 34 жас аралығындағы азаматтар қатыса алады. Дәл осындай кәсіпкерлік гранттары облысқа қарасты қала аудандарда да қарастырылған. Руслан Нұрланұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпықар, Қарағанды, хабар.